Саламатсыздар ма студенттер. Түркі халықтар тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы түргештер, ұйғырлар, қарлұқтар, қағанаты. Дәрістің сұрақтары бірінші түргеш қағанаты, екінші ұйғыр қағанаты, үшінші қарлұқ қағанаты. Естеріңізде болса, біз өткен сабақта бірінші түрік қағанаты және батыс және шығыс түрік қағанаттарының тарихын қарастырған болатын. Енді сол тарихи аренада сол түркі қағанаттардан кейін билік көшкен келесі мемлекеттер мынау түргеш, ұйғыр, қарлұқ қағанаты болады. Бүгін біз сіздерге дәрісте оқиғаларының негізгі мәселе саяси оқиғалар туралы негізгі мәселелерге тоқтайтын боламыз. Осы батыс түрік қағанаты 704 жылы ішкі талас тартыспен мынау Қытай көрші Қытай елінің шапқыншылығынан әлсірейді. Яғни ыдырай бастайды. Өзі бірақ білсеңіздер өткенде айттық, батыс түрік қағанаты негізі түрік қағанаттарының ішіндегі ұлан ғайыр территорияны алған мемлекет еді. Онау ол сонау территориясы Византияға дейін, яғни батыс Еуропаға дейін созылып жатты. Бастан мынау оң жағына, оңтүстік жағына алатын болсақ, бүкіл мынау моңғол қытайдың территориясымен шектесіп жатты. Байқал солтүстігі Байқалға дейін созылды. Оңтүстігі Тянь Шаньға дейін созылды. Осындай ұлан ғайыр территорияны алған түркі мемлекеттерінде, бірақ соңына қарай, 12-ші ғасырға қарай ыдыраушылық басталады. Сөйтіп осы тәуелсіздігінен айырылған түрік тайпалары, Қытай, бұл кезде Қытайдың да жаңа басқыншылығы күшейеді. Қытай басқыншылығына қарсы түрік тайпалары көтеріліске шығады. Олардың ішінде тек қана түркеш тайпасы 8-ші ғасырдың басында өз мақсаттарына жетеді. Сөйтіп 704 жылы түркеш тайпасының көсемі үш еліктің немесе үш рух дейді кейбір жерлерде басшылығымен түркеш әскерлері Қытайды жеңеді. Және осы кезден бастап түркеш қағанаты батыс түрік қағанатының орнына құрылады. Түркеш қағанатының нақты құрылған уақыты 704 жыл деп белгіленді. Жалпы түркеш қағанатының этникалық құрамына келетін болса, негізгі екі түркеш тайпасы құраған, олар сары түркештер және қара түркештер құрады. Орналасу бойынша да сары түркештер Шу бойында орналасты, ал қара түркештер мінекей картада көрсетілгендей іле бойында орналасты. Осы түркеш мемлекетінің ішінде оның саяси жағдайын күшейткен, мемлекетін нығайтқан қаған бұл сұлу қаған еді. Сұлу қаған кезінде бізде бірақ сырттан түркештерге қауіп келдірмеді. Яғни бірінші арабтар шапқыншылығы болып тұрды. Одан кейін келесі алып мемлекет Қытай мемлекеті қауіп төндіріп тұрды. Және шығыс түрік қағандығы да арасында шапқыншылық жасап тұрды. Және осындай жағдайда, міне осындай қауіп төнген жағдайда енді сұлу қаған өзінің дипломатиялық саясатын ұстанады. Яғни қағанаттың тәуелсіздігін сақтап қалу үшін ол Қытай империясымен сол сияқты шығыс түрік қағанатының құдандалық қарым қатынасы орнатады. Өздеріңіз білесіздер, мемлекеттер тарихында елдер арасындағы дипломатиялық қатынасты реттеуде осы көбіне құдандалық қарым қатынастар өте қатты. Сол сияқты басқа да елдермен келісімшарттар жасасты. Орталық Азия халықтарымен, арабтармен күш біріктірді. Мінекей ол сондай саясаттың нәтижесінде соның бір куәсі болады деуге болады. Мынау Атлас шайқасы, яғни 751 жылы болған, немесе ол талас шайқасы деп аталады. Сұлу қаған қайтыс болғаннан кейін сары түркештер мен қара түркештер арасында өзара кескілескен ұзаққа созылған талас қатысты 20 жылға созылады. Сол қағандықтың саяси және экономикалық жағдайы мүлдем әсер етпей кетеді бұл жағдай. Қағандықтың бұндай жағдайын біліп отырған әрине көрші Қытай империясы Куш қаласындағы шығыс Түркістанға өзінің әскерін аттандырады. Жетісуға қарай 748 жылы Суяқты жау алады. Бұдан кейін Қытай әскерлері Ташкентті басып алып оның әмірін өлтіреді. Әмірдің ұлы арабтарды көмекке шақырады. Ал бұл кезде де арабтар Орта Азияға жылжи бастаған еді және ислам дінін таратып жатты. 751 жылы сонымен арабтарға, арабтар мен түркі тайпалары бірігіп, қарлық тайпалары, түркештер барлығы бір одақ болып,
осы 251 жылы Тараз маңындағы Атлах қаласының түбінде арабтарға қарсы соққы береді. Қытайларға қарсы соққы береді. Сөйтіп арабтар мен қарлықтардың біріккен күші Қытай әскерін жеңеді. Бұл жеңіс әрине Орта Азиядағы үлкен оқиға болды. Сөйтіп бұл бұдан кейін Қытай империясының билігі Орта Азиядан жойылды. Түргеш қағанатының бірақ бұл жағдайдан кейін әрине қарлықтар құшала бастайды. Арабтармен жаңағы одақ құрып Қытайдың есепін басқаннан кейін арабты қарлықтар да өзі жаңағы билікке талпынады. Сөйтіп Түргеш қағанатының экономикалық саяси жағдайы әсіреген кезеді. Оның ішінде сар түркістер мен қара түркістер арасындағы жікке бөлінушілік бұл Түргеш қағанатын әлсіретеді. Сөйтіп 756 жылы қарлықтар Түргеш қағанатын құлатып билікті өз қолдарына алады. Келесі мемлекет осы түркі қағандықтарының орнына құрылған Ұйғыр қағандығы. Яғни 745-748 жылдар хронологиясы саналады. Орталық Азияның шығыс бөлігіндегі түркітілдес тайпалар құрған орта ғасырлық мемлекет еді. Негізінен орналасқан жері Серенга, Архон, Тола өзендерінің бойында болды. 8-ші ғасырдың ортасында құрылған іргелі Ұйғыр қағандығы орталық және шығыс Азияның, оның ішінде Тан империясының тарихи тағдырына елеулі әсер етті. Шығыс түрік қағандығына қарсы өз тәуелсіздіктері үшін күрескен ұрыс жүргізді. Яғни бұл не деген сөз? Бұл шығыс түрік қағандығы құрылған кезде сол шығыс түрік қағандығының құрамында болған түркі тектес тайпалар еді. Сөйтіп осы өз тәуелсіздігі үшін күресе отырып олар бір мемлекетке бірігеді де шығыс түрік қағандығының орнына енесейлермен бірігіп Ұйғыр қағандығын кешіресіздер. Өзі сол шығыс түрік қағанатына қарсы шыға отырып өзінің Ұйғыр қағандығы құрған болды. Бұл 745 жылы. Шығыс түрік қағанның орнына құрылған Ұйғыр қағанның астанасы Архон өзенінің бойындағы Қарабаласағы қаласы болды. Алғашқы қағаны Пейло 746 жылы. Оның кезінде қағандық аумағы Алтай тауларынан үлкен Ганга, Саян жоталарынан оңтүстікке Гоби жөліне дейін созылып жатты. Пейло қайтыс болғаннан кейін оның баласы Мойынжұрт таққа отырды. Ол 746-да 759 жылы. Өздеріңіз білесіздер, мына түрік жазба ескерткіштерін айтқан кезде біз күлтегін Білге қаған ескерткіштермен қатар біз Күлнүрджор, Мойынжұр деген ескерткіштер де бар деген. Міне осы сол Күлнүрджор, Мойынжұр осы Ұйғыр қағандары еді. Олар түркілер дәуірін жаңағы шығыс түрік қағанатын дәстүрлерін жалғастырып олардың кезінде де осы қағандардың атынан жазда ескерткіштері қалдырылып отырды. Сөйтіп Мойынжұр 746-759 жылы таққа отырып мемлекетті нығайтады. Орта Азия мен Қытаймен қарым қатынасты орнатады. Мойынжұр тұлғаны өзіне қаратып қосады. Яғни мемлекет күшейеді. Мемлекеттің әскери және саяси қуатының артқан соншалық 757 жылы Қытайда соғылық Ан Лушан бастаған көтерілісшілер бас көтергенде Қытай императоры осы Мойынжұрдан көмек сұрайды. Яғни бұның өзі сол алып сол кездегі алып елдің Ұйғырдан көмек сұрауы, Ұйғыр қағандығынан және оның үшін Мойынжұрдан сұрауы бұл елдің сөзге күшейіп тұрғандығын көрсетеді. Міне алдарыңыздағы міне картаны қараңыздар, Қытайдың солтүстігіне қарай орналасқан қарлықтың батысына қарай орналасқан мемлекет. Баянчу қағандығы заманында, яғни келесі қаған Баянчу Қытай императорлары өз мемлекетіне үкіметке қарсы бас көтерулерді басу үшін тағы да Ұйғырлардан көмек алып отырған. Қытай мемлекеті қымбат сыйлықтар мен жолдық салық беру арқылы Ұйғыр мемлекетінің көңілін аулап достық қарым-қатынас орнатқан. 759 жылы Баянчу қайтыс болғаннан кейін оның орнына ұлы Бөрі таққа келеді. Бұл қағанның заманында да Қытайлардың ішкі шайқастары талас тартыстары жалғасып жатты. Ұйғыр қағаны солтүстік Қытайды осы кезде сол анау алауыздықтарын пайдаланып солтүстік Қытайды өзіне басты. 762 жылы Ұйғыр қағандығының ордасы ордабалыққа соғдының және шығыс Қытайлық Түркістанның саудагерлерімен
миссионерлер келе бастайды. Солтүстік ұйғырлардың манихей діні түркі тарихына үлкен өзгерістер алып келеді. Манихейлер біздің заманымызға дейінгі 16-шы ғасырдағы Аравия тілінде пайда болған алфавитті Вавилоннан әкеліп ұйғырлар арасына таратады. Кейін ол ұйғыр алфавиті деп танылды. 1844 жылы ұйғыр қағандығы қырғыздардың шабуылдарынан нәтижесінен, яғни қырғыздардың соққысынан әлсіреп құлайды. Бірақ ұйғырлардың бір бөлігі, яғни бір әміршінің отбасының мүшелері ішкі Азияға, шығыс Түркістанға қарай жылжып кетеді. Сол жақта олар Турфан ұйғыр мемлекетін құрады. Мани дінінің өкілі және қорғаушысы болады. Қытаймен қарым-қатынаста және орнатып бейбіт қарым-қатынас жасайды. Және сонымен қатар көрші елдермен де бұл бөлік, бұл ұйғырлар жақсы қарым-қатынас орнатады. Өнер, әдебиет, сауда және мәдениет тұрғысынан ұйғырлар басқа түркі тайпаларына үлгі бола алды. Және ұлы жібек жолын бақылауға алды. Буддизмнің орталығы ретінде мұнда айтып кету керек, тек қана манихей діні ғана емес, балалар будда дінді тараған еді. Будда дінінің орталығы ретінде бин будда жерлері олардың билігінде болды. Әлем буддистері зиярат етіп қажатанатын жер болғандықтан аз уақыттың ішінде маңызды бір орталыққа айналады. Сөйтіп ұйғырлар бұл тұста көрші елдермен сол бейбіт саясатын жалғастырады. Ханчжоу ұйғырлары саяси тұрғыдан алдымен Қытай империясына, одан кейін Қидан мемлекетіне тәуелді өмір сүрді. Сары ұйғырлар ретінде де танылатын бұл мемлекет 1226 жылы моңғолдар моңғолдаға келгенге дейін өз өмірлерін және бір айтып кету керек, осы ұйғыр алфавиті ұйғырлар дәуірінде ұйғырлар қағандығының құрылған кезінде дамып, бұл Орта Азияның мәдениетіне өзінің ізін қалдырған еді. Себебі моңғолдар мемлекетінің де бүкіл іс қағаздар осы ұйғыр алфавитінде жазылған болатын. Келесі мемлекет қарлықтар. Қарлықтар, яғни қарлық қағанаты, мінекей қарап отырсаңыз территориясы, бұл сол біздің алдында айтып кеткен батыс түрік қағанатының орнында орналасқан. Ұйғырлармен, қимақтармен, қарахандықтар, саманиттермен көрші жақта негізінен орналасқан жері Жетісу болды. Халық тайпалар 8-10 ғасырларда Жоңғар алатауынан Сырдарияның ортасына дейінгі кең байтақ аумақта қоныстанды. Қырғыздармен бірге отырып жаңа айтып кеткендей 840 жылы ұйғыр қағанатын тасталқан етеді. Олардың бәрі мұсылмандар, бірақ ешкімге бағынбайды деп атап көрсеткен халықтар жайлы әл истахри. Әл Гардезидің айтуы бойынша Ыстықкөлдің айналасының барлығын халықтар алып жүр. Араб саяхатшысы Абу Дулал өзінің халықтар жерімен 25 күн жүріп өтуіне тура келгендігін баяндайды. Бұл деректе де сол халықтардың үлкен территорияны алып жатқандығын көрсетеді. Сол сияқты Ибн Хауқал не дейді? Ибн Хауқал айтады, халықтар жерінің батысынан шығысына қарай өту үшін 30 күндей жол жүру керек. Бұдан басқа жалпы осы түркі тайпаларының ішінде мемлекеттердің ішінде халықтардың жақсы зерттелгенін айтып кетуге болады. Үш кезеңге өтіп қарастырамыз олардың зерттеушілердің жаңағы зерттеулерін 19-шы ғасырдың екінші жартысы, одан кейін 19-20-шы ғасырдың басы, 20-шы ғасырдың екінші жартысы қарастырамыз. Зерттеушілер, мінекей жоғарыдағы топ өкілдері, ғалымдар осы қазақтардың туралы зерттеп еңбектерін қалдырған. Бичурин, Грунгер Джемайло, Григорьев, Радлов, Аристов, Бартель, Парвитюбовский, Берштан, Гумилев, және қазіргі таңда қазақстандық отандық ғалымдар және Қадырбаев қазы өз қазақтарға болады. Танчу деректері бойынша 7-ші ғасырдың ортасында халықтар құрамында үш тірі рулық бірлестіктер молалар, жесилер, шашилдер кірген дейді. Сол сияқты худудал алам анонимінде де одан кейін әл марвазидің дерегінде де осы халықтардың тайпалық құрамын көрсетеді. Әл марвази үш жүкіл үш бескөл бұлақ және бұдан басқа көк еркін және тоқси кірген деп айтады. жылы халықтар түрік мемлекетінің жерін түгел өзіне бағындырады. Халықтар сонжарлары Жетісуда билік құрады. Осы кезде халықтардың билеушілері өздерін жабу деп атай бастайды. Жабу халықтар астанасының жабулары халықтар астанасына Шу өзенінің бойындағы Суяб қаласына көшіреді.
Bir tilgeli olardan astanası Li Uzi'nin boyundağı koyulu kalasına alıştırladı. 860 yılı Kaşkaryan'ın basıp aladı. Onun şıgası da Karakhan Avreti Bileği memleketinin kamına girdi. Kalıqta 960 yılı Müslüman dini kabul edildi. Ne? Bu işte Karakhan'da dövülme deyin, Kalıqlar zor yüksü manında ne orduğu Kazakhstan'ın az değerin bilmedi. Енді қорытындай келе айтарымыз, түркістер 1704-1756 жылдары билік құрған, батыс қағанаты ыдырауына дейін құрылған ерте орта ғасырлық мемлекет. Батыс қағанатының мемлекеттік, әкімшілік, әскери, мәдени дәстүрлерін жалғастырған. Одан кейін сұлу қаған кезінде арабтар мен қытайларға қарсы шығыс түрік қағандығына қарсы соғыстар жүргізді, арасында дипломатиялық қатынастар орнатты. Türkiye memleketinin asirliğine ışıkı tartışlarda dayta bütülü kajet. Sarı Türkçe, Karat Türkçe arasında ala oğuzluk manzörü yaşlardı. Odan geyim, ol jelerge kurulan, odan geyim, Sarı Türkçe dengeyinde kiles mesele Uyghur Kağandığı, Uyda Şıvıs Türk Kağandığına karşılık ve kiliste ulusturun aladı. Moyuncu tüsünde Uyghur Kağandığının küyegendigi Kıtaylarmen Қытаймен Орта Азиямен қарым-қатынас орнатуы, қарлықтардың қырғыздармен бірлесе отырып ұйғыр қағанатын тоқтатқан етуі, одан кейінгі ұйғырлардың қарлықтардың саяси тарихы және олардың қазақтардың қарақандар дәуіріндегі өмір сүруі туралы қысқаша саяси тарихын айтып шықтық. Енді сіздер семинар барысында студенттер 2 сағат семинарда осы елдердің қоғам саяси тарихымен қоса осы дерегенде туралы деректе талданады. Әлеуметтік құрылысы, әлі қатынастары, шаруашылығы, мәдениеті жайлы бір жан-жақты қарастыратын болады. Және осы деректерді талдау барысында да көп деген мәселелерді әрмен қарай талдайтын боласыздар. Енді мынадай сұрақтар беріліп отыр, бекіту сұрақтары. Түркістердің түркілер тарихындағы орнын сипаттаңыз. Түркістер мемлекетінің құлауына әсер еткен факторларды атаңыз. Атлас соғысының маңызы қандай? Ұйғыр қағанатының тарихи рөлін бағалаңыз. Манихейдің қабылдауының ұйғырлар қоғамында болған өзгерістерге сипаттама беріңіз. Халықтары жайлы ең алғашқы деректерді атаңыз. Халық қағанатының саяси құрылысын сипаттаңыз. Жақсы сұрақтар беріліп отыр. Жақсы, осымен және дәрістің соңында деректер бар. Осымен біздің құрметті студенттер сабағымыз аяқталды.